Өзгеде тақырыптар. Шығыс Қазақстан облысында заңсыз балық аулау тыйылмай тұр. Жыл басынан бері құзырлы органдар браконьерлерден 60 тоннадан астам балық тәркілеген. Олардың басым бөлігі тек осы өңірдегі тау өзендерінде өсетін таймен, қарауыз және майқан сияқты қызыл кітапқа енген балықтар. Сондықтан браконьерлерге қарсы аймақтағы бірнеше құзырлы орган бірігіп әуеден бақылауды күшейтті. А щука? Здесь вот полно щуки. Вы мне не рассказывайте сказки. Это намерение. За щука ездят не сюда. Бағалы балық аулап жүріп ұсталған браконьерлердің бәрінің айтатын жауабы осы. Сондықтан табиғат қорғаушылар әсіресе күз бен көктемде оларға қарсы шараны күшейтеді. Бұл жолғы ретте Алтай тауының Қазақстан аумағын кесілі бөлігін әуеден түгел шолып шықты. Нәтижесінде тау өзендерінен бағалы балық аулап жүрген бірнеше топ әшкере болды. Ну клюет, за 200 километров едем. 20 тысяч только на бензин. Аңшы атын жамылған кейбір браконьерлер балыққан емес өзен бойындағы жас орманды да отап тастаған. Қара Уба өзен жағалауында балықшылар жас қайын ағашын кесіп тастаған. Соны қазір тексеріп қарап жатырмыз. Рейд кезінде ұсталғандардың көбісі қызыл кітапқа енген тек осы өлкеде тау өзендерінде болатын балықты аулау үшін арнайы келгендер анықталды. Кейбір балықшылар қарауыз, майқан сияқты балықтарды заңсыз аулап тұздап қойған. Ал мұндай сирек кездесетін балықтарға ауғырып қармақ салуға мүлде тыйым салынған. Бұл жердегі өзендермен ондағы балық ерекше қорғауға алынған. Өткен тау өзендеріндегі басқа үлкен балықтар қоректенетін таймен балығы тек осы жерде ғана бар. Мамандардың айтуынша қызыл кітапқа енген таймен балығы Қазақстан бойынша бүгінде 2 тоннадай ғана бар. Сондықтан бұл балықтың түрін сақтап қалу үшін осы салаға жауапты мамандар өзендерді әуеден де жерден де үнемі бақылайды. Әуеден бақылаудың артықшылығы бәрі алақандағыдай көрінеді, әсіресе таулы ормандар арасындағы жағдай толық білесің. Сондай-ақ біз автокөлікпен де рейдке шығамыз, ол үшін жол талғамайтын және суда жүзіп өтетін техника түрлері бар. Жыл басынан бері әуеден бақылау кезінде 20-дан астам браконьерлік топ ұсталған. Нәтижесінде 60 тоннаға жуық балық, 3000 шақырым ау және мыңдаған қармақ тәркіленді. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Дмитрий Пықтин, қорытынды жаңалықтар.